Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін қызылшадан өте пайдалы сусын жасаймыз. Ол үшін бізге бір қызылшаны тазалап, жуып, осылай жұқалап турап аламыз, және 200 мл су керек. Су обязательно фильтрден өткен болу керек. Блендерге қызылшамызды салып алып, үстіне 200 мл таза суымызды құямыз. Блендермен 2 минуттай қызылша ұсақталғанша блендерден өткіземіз. Осы сусынды күнделікті 1 стакан ішіп отырсаңыз, иммунитетіңіз күшейіп, организміңіз тазарады. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеп, осы сусынды күнделікті жасап отырыңыздар. Сіз қызылшадан сок жасаған болсаңыз, өз ойыңызды комментарийге жазып кетіңіз. Ең жақсы комментарий иесіне ақшалай сыйлығым бар. Блендермен өткізіп алған соң, оны сүзбеден өткізіп, таза согын ғана алып шығарамыз. Міне, менде осылай болып шықты. Дәмі өте тәтті де емес, қышқылда емес, бір қалыпты. Иммунитеттеріңіз күшті болады, ішіңіздер. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар, сыйлығым бар. Және осы рецепті өз достарыңызбен бөлісіңіз.